Мен қайтсем екен, мынау денем өртеніп барады ысып, кетсем бе әлде сандалып арақ ішіп, менен гөрі бақытты-ау әркімдердің ит аяғын жалаған қара күшік. Сенсіз өмір өмір ме, құрсын бәрі, өлген артық мұнан да дала құшып. Әлде сенің ызаңнан қыз біткеннің барлығын қорласам ба, шашсам ба екен өмірді оңға солға? Бақ құсымды басқадан іздесем бе, бағыма сен бұлбұл боп қонбасаң да. Біреулерге бір күндік бақыт болып, біреулерге қайғы боп орнасам ба? Мынау қырсық дүние басар ма екен, қисық кеткен аярын оңға сонда? Быт-шыт болды-ау сонау менің ләззатты ай күндерім. Қайтсем енді басылар қайғым менің. Астан-кестең етейін дауыл күндей бұл тірліктің топас бір жай дүрмегін. Болмаса бір таңданар іс қылайын, сонда анау жігіттен Айнұр ма едің? Сонда маған о баста өліп өшкен оралар ма көңілің? Ай, білмедім.